армысыздар құрметті көрермен, студиямызға қош келдіңдер балалар. Көңілге жақсы ма? Yeah. Көңілге жақсы ма? Yeah. Керемет, ендеше хабарды бастауға дайынбыз ғой? Yeah. Бәрекелді, ендеше бүгінгі сыр сұхбаттың қонағын қарсы алайық. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, әнші Сұлушаш Нұрмағанбетова ханым, қошеметпен ортаға шақырайық. Хабарымызға қош келдіңіз. Сұр сұхбатқа келген көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Жалпы бүгінгі хабардан не күтіп тұрыс? Бүгінгі хабардан енді осы мына ортамызда отырған жас ұрпаққа өзімнің көрген білгенімді, көңілге түйгенімді және осы жастарға арнап өзімнің бір қол өнерім бар еді, соларымды көрсетейін деп енді көре-көре көсем болады, сөйлей-сөйлей шешім болады дейді ғой, сол айтқанда енді осы өміріміздің құр өтпегенін жаңа осы жастармен бөлісейін деп келдім. Керемет. Ал енді талай сұхбат беріп, талай теледидарға шығып жүрген адамсыз ғой. Жалпы осы жастармен, балалармен сұхбаттасудың ерекшелігі бар ма сіз үшін? Әрине. Мен үшін қазіргі жастардың осы өткен аға ұрпақ өкілдеріне қандай ойлары қалай екен? Бізге, менің қатарластарыма, менің алдымдағы аға буын өкілдерге, менің қатарластарыма қалай қарайды екен? Бұлардың көзқарасы қалай екен? Соны білгім келеді. Ендеше жастармен сіздің араңызда алтын көпір болып отырған біз, сондықтан сыр сұхбатқа келгеніңізге көп рахмет. Ендеше сыр сұхбаттың дәстүрі бойынша хабарымызды өзіңіз туралы дайындаған шағын анықтамадан бастасақ, ары қарай хабарымызды жалғастырамыз. Анықтамаға көңіл бөлейік. Әнші Сұлушаш Нұрмағанбетова Нарынқол жерінде дүниеге келген. Ол Алматы эстрада өнер студиясында білім алып, еңбек жолын Қазақ концерт бірлестігінен бастайды. Кейіннен фольклорлық этнографиялық жазира ансамблінде, Құрманғазы атындағы академиялық халық аспаптар оркестрінің құрамында өнер көрсетеді. Ал 1998 жылдан бері Сүйімбай атындағы филармонияның әншісі. Өзінің алтын коллекция ән жинағында Нұрғиса Тілендиев, Әбілхат Еспаев, Әсет Бейсеуфтердің туындыларымен қатар халық әндерін кең насихаттаған. Анықтаманы көрдік. Енді хабарды жалғастыру үшін әуелі сізден қойылатын барлық сұрақтарға жауап берем. Берілетін тапсырмаларды орындайым деген уәдеңізді алып алуымыз керек. Ну, әрине енді. Уәде бересіз ғой. Немене де, шегінетін жер жоқ енді. Естідік қой балалар. Ал ендеше хабарымызды бастауға болады, қошеметтеп қояйық. Және бірінші сұрақ қоятын бала бастасын. Сұлушаш апай, Нарынқолда өсіпсіз. Кішкене күніңізде нені армандайтын едіңіз? Кішкентай кезімнен әртіс болсам деп ойладым. Мен нағашы атам мен апамның тәрбиесінде өстім. 2 жасымда әке шешем сол кісілерге беріпті. Шешем мен 5 қыз күйеуге шығып, тұрмысқа шығып кеткеннен кейін енді әке шешесін екеуден екеу сопайып отырмасын деп мені берген екен. Ермек етіп отсын ортасында екеуі деп. Сонымен енді нағашы атам мал бақты. Сонымен жайлауға шығып кететінбіз жаз кездері. Сонда ар жағынан сырт деген үлкен жайлау бар Райымбек ауданында. Сонда сол жайлауда ар жағынан қырғыздар келеді. Қырғыздың әртістері келеді, қырғыздың малшылары келеді. Ертелі кеш бізге ән айтқызады. Қырғыздың балаларымен қосылып ойнаймыз, атқа мініп шабамыз, жарысамыз. Әртүрлі сондай енді балалар өздерің қалай? Сендер енді оны білмейсіңдер. Біз енді ауылдың баласымыз. Тауда өстік. Таудың биігінен төмен қаратай, үстіне қаратай, биікке қаратай жаңағы жарысып ойнайтынбыз. Атқа мініп жарысатынбыз. Ән айтатынбыз, билейтінбіз, өнерімізді көрсетіп. Үлкен кісілер біздің өнеріміз сол кезде мәресере болып, жаңағы мәз болып, солар қызықтайтын. Бір күні қырғыздардың бір әртісі келді, әлесімен кетпейді. Өзі үстінде сапсары әртіс көйлегі бар, басында тақиясы бар, әдемі күсі бар. Үстінде қоңыр камзолы болды. Мен сонда 4-тен бе, 5-тен бе, әлгі дейін әлгі қыз есімен кетпейді. Өз аяғын және бір жағына ақсап басады. Ол қыз отырып, қырғыздың қомызымен ән айтты. Сонда бұл кездегідей жайлауда орындық болмайды ғой мынандай. Әлгі қыз ер тоқымның үстінде отырып айтты. Әлгі дейін әлгі қызға қарап, аузымды ашып, осындай болсам деп армандадым. Содан енді кішкене есейгеннен кейін бер Нарынқолға келіп мектепке бардық. Мектепке барғаннан кейін Алматыдан келген әртістер келе бастады. Мен келіп жүр ғой маған дейін де. Әртістердің концерті
ойбай қырманда болады екен деді бір күні. Атама жыладым, мен барам концертке. Сөйтсем Құрманғазы оркестрі келді, енді ойласам. Кейін есімді білгеннен кейін. Көп әртістер отырып, домбыра тартып, қобыз бәрі қатар-қатар алдында дирижер шықты. Енді ол дирижер екенін де қазір біліп жүрміз. Бүгін әншілер Бибігүл апай өлең айтты. Енді кейін құлағымды ойласам, енді ол есейіп қалдым. Бибігүл апайдың дауысы есімде қалды. Сонда мен ол концертке қалай бардым? Осы күнде такси жоқ қой. Атамның аты жоқ. Аты жайлауға кетті ме, білмеймін, ол кезде пенсияға шыққан кезі ғой. Атам есегіне отырғызып алып барды. Есегіне мінгізіп алып барды. Қазақтың әнші қызы, алғашқы домбыра мен орындаған керемет әнші қыздарының бірі Ләззат Сүйіндікова деген апайдың концертін сол жерде көргем. Ал енді қалай ойлайсыз? Кімнің балалық шағы бақыттырақ? Сіздікі ме, қазіргі балалардікі ме? Менің өзім балалық шағым өзінше әдемі, қазіргі балалардікі өзінше әдемі, бірақ бұлардікі қызықсыздау сияқты. Ылғи техника айналасының бәрі, ылғи дайын нәрселер, дайын материалдар. Біз еңбектеніп кітап оқитымыз, еңбектеніп өлең жаттайтымыз, жаңа бәрін сол қарай адал еңбегімізбенен осы әлетке жеттік. Ауылға Қадыр Мырзалиев пен қасында тағы бір ақыны бар, сол кісімен мен 4-ші класс сыныпта оқып жүрген кезде орталық мәдениет үйінде кездесу болды. Олар енді есімнен кетпейді әрине. 10-ші класс оқып жүрген кезде сентябрь айында ауылға Әсет Бейсеу ағамыз келді. Аудан әкімшілігі райком деуші еді ол кезде. Алматыдан Әсет Бейсеу деген композитор ағамыз келе жатыр деп, осы аудандағы жақсы өлең айтатын қыздарды, ұлдарды жинап, ағаның әндерін айтып дайындап қойды. Әсет ағамыз келді, қасында ақын Нұрсұлтан Әлімқұлов бар екен. Бұл 42 айының 1-2-сі сондай кезі болатын. Мені мектептен 15 күнге сұрап алды. Әсет ағамыздың Айша жан деген, меңді қыз деген әнін айттым. Міне мен атақты композиторды, көгілдір экран арқылы емес, тірдей көргенім сол кез болатын. Енді менің арманым одан сайын нық бола бастадым. Әнші болуға себебі Әсет ағада қарағым мына өлеңді керемет, сенің дауысың кәдім поставленный деді, енді қойылған дауыс сияқты екен. Барып сен Алматыға барып осы әншінің оқуына түсуің керек деп аға солай кеңес берді. Қанаттандырып жіберді. Иә, тыңдап. Сонан кейін біздің Нарынқолда халық театры бар болатын. Нарынқол халық театры. Ол кездерде көп еді. Сонда халық театры бар. Енді бұрынғыдай емес, менің өнерге деген, әншілікке деген менің мағлұматым өте көп болды. Демек сөйтіп кішкентай кезден армандап 73-ші жылы Алматыны эстрада цирк колледжін тамамдадыңыз. Осы келі өнер ордасына қалай түстіңіз? Бірінші сынақтан қалай өтіп едіңіз? Сол жайлы айтып берсеңіз. Алматы облысының сонда бұрынғы Нарынқол ауданындағы Нарынқол халық театрының режиссері, мына академиялық Әуезов атындағы театрдың әртісі Алдаберген Нұрбеков деген аға сол кезде менің бағыма орай сондай өте сауатты ағамыз режиссер болды. Сол аға менің қолымнан жетелеп оқуға, эстрада студиясына оқуға алып келді. Басында сол кісінің үйінде тұрдым. Жаңағы режиссер ағамыздың үйінде. Енді сонда келгенде пианиноның қасында, күйсандықтың қасында ән айтып күнде дайындала бастадық. Атағы шыққан Ғарифолла Құрманғалиев, жаңағы эстрада студиясының қазір колледждің бұрынғы директоры, соның бәрін жасап кеткен Гүлжахан Галиева, Қазақстанның халық әртісі, қазақтың қара сөз шебері Гүлжахан Галиева, Лаки Кесоғлы, Жүсіпбек Елебеков, Бекен Жылыспаев, осындай мықты-мықты әртіс ағаларымыздың көрдім алғаш келгенде. Сонда мен енді Роза апайға дауысым қатты ұқсайтын еліктедім деп айтып жүрмін ғой. Айтып отырмын бағанадан бері. Олай болса жаңағы Роза апамыздың қалығаны сәулем, сәулем, сәулемсің деген Роза апамыздың әнін орындадым. Дауысым сонда Роза апайға қатты ұқсайды. Роза апамыз енді үлкен кісілердің есінде бар. Әндерін айтқан кезде үшінші куплетті ылғи көп әнінде орысша айтатын. Ол кездегі заман солай болатын Кеңестер одағы кезінде. Если ты мне верен, родной, птичкой к тебе я прилечу. Если шутит, вздумал со мной, больше тебя знать не хочу. Если шутит, вздумал со мной, больше тебя знать не хочу. Да!
Осы өлеңді айттым. Әрине, өз жерде өзімнің арнайы даусымның тональдысыменен айттым. Сөйтіп, студияға қабылдандым. Өнердің алғашқы келді табалдырығынан аттадым. Мені Қазақстанның халық әртісі профессор Бекен Шылыспаевтың класына бөлді. Аман есен оқуымды аяқтап, Қазақтың мемлекеті Қазақ концерт гастроль бірлестігіне мәдениет министрлігінің жолдамасы мен әнші боп қабылдандым. Қошеметтеп қояйық. Ал келесі сұрақ, балалар. Сұлша Шапай, тұңғыш сахнада орындаған әніңіз қаян? Әнші болған кезде жаңа сәулем, сәулем, сәулемсің, сүрінген жаңағы бейбітшілік тулар берік қолда деген, жер шарын мекен деген, бүкіл қалық деген Брусиловскийдің әндері. Сен көп деген әндер енді. Сұлша Шапай, сіздің репертуарыңызда қазақ әндерінен басқа қырғыз, қарақалпақ, орыс әндері бар екен білеміз. Солардың бірін орындап берсеңіз бола ма? Көрішкінші көздеріңдің шағылған, нұрларыннан құрған қайран көпірім. Бекеміне күмін санап жаңылған, өтімі жоқ болғаныма өкінім. Кімге айтып күйітімді, кімге барып өтінім. Ай, ай, кімге айтып күйітімді, кімге айтып күйітімді, кімге барып өтінім. Башайы көйлегің ай, үгіреді зіңнен, үгіреді зіңнен. Суға барысаң, суға барысаң, мен барайын енді өзіңнен. Қарағанда жалт етіп, көзің тұнығай, жетіп келдім қасыңа, тезім тұлып ой сәуелем. Осы арада өлеңдай, айтпас едім ай. Көпшіліктің қолқалап, тұрғанын ай ой сәуелем. Есі қалды долана, долана жаман болама. Жақсы сәулең болмаса, жаман жарға жолама. Жақсы сәулең болмаса, жаман жарға жолама. Ой, көп рахмет. Ал бұл біздің бірінші тапсырмамыз болған. Балалар, төрешсеңдер, қандай баға қоямыз? Бес па? Бес деген баға алдыңыз. Құттықтаймын сізді. Қазақ концертте, жазира ансамблінде, Сүйінбай атындағы филармонияда, Құрманғазы оркестрімен бірге ән салып, талай жұмыс орнын ауыстырдыңыз. Жалпы осы өнер адамы үшін шығармашылық ұжымды жұмыс орнын ауыстыру пайдалы ма, әлде керісінше зиянды ма? 1986 жылы Қазақстанның халық әртісі мемлекеттік сыйлықтың лауреаты әнші Нұрғали Сүбжанов ағамыз Қазақ концертке жұмысқа келді. Келгеннен кейін жазира аспапты ансамблінің құрды. Ол Нұрғали ағаның Қазақ концертке осы келіп, осы ансамбльді құрған менің өміріме, өнерімде әсіресе басқа жаққа бет бұрды. Себебі сол уақытқа дейін мен мынау көгілдір экранда, сонымен мынау радиоға ән жазу өте сирек болатын. Себебі ол кездері біз жылына 8 ай гастрольдік сапарда жүреміз. Әр әншіге айына 19 концерт жасайсың деп бізде сондай Қазақ концертте сондай өзі міндетті болды. Сонда бір квартылда 3 айда 57 концерт жасауымыз керек. Сонда ол сонда әр квартылда 4 квартылда 8 ай гастрольдік сапарда жүреміз. Ал келгеннен кейін басқа да жұмыстарың бар дегендей, бала шаға бар, екі балам екі жақта өсті. Ата-аналарымызға рахметімді айтқым келеді. Солардың өсіп өнуіне, үлкеюіне, солар болмаса мен білмеймін. Оларды қалай бағып қағатын едік. Сонда Нұрғалиға келгеннен кейін шетелге шыға бастадық. Нұрғалиғаның ансамбліменен радиоға, телевидениеге жазыла бастадық. Сондықтан
бір күндері біздің жазира ансамблін түгел қазақ концертте Күзембай Валерий деген директорымыз бар болатын. Сол алдып бізді Құрманғазы оркестріне аударып жіберді. Содан енді Құрманғазы оркестрінде істеп жүрдім. Ол жерде де осы уақытқа дейін істейтін бе едім. Мен енді мынау Алматы облысының Сүйінбай атындағы филармониясына ауысуыма тағы бір себеп болды. Әрине, сонымен филармонияда жұмыс істедім. Жаман болған жоқ. Енді сол жерден жаңағы құрметті демалысқа шықтым. Әзірде де демалысқа шыққанмен өзімнің творчествам әлі тоқтаған жоқ. Сіз өскен ортада атақты әншілер болды ма? Қазақстанның халық әртісі академиялық Мұхтар Әуезов атындағы үлкен драма театрының актрисасы Нүкет Аймышбаева апамыз біздің Нарынқолдың өзінен. Және Мұқағали ағамызда Қарасазда туылғанменен Нарынқолда мектепте сабақ берді. Лашын Әзімжанова деген жұбайы бізге сабақ беретін, сол Лашын апайдан Лашын Әзімжанова десе қатты қорқатымыз әйтеуір. Майгүл деген қызы менен бір класс жоғары оқыды. Содан кейін енді халық балалар жазушысы өздеріңе жақсы қандай шығармасымен таныс, менің атым Қожа. Сол менің атым Қожаны жазған балалардың керемет жазушысы Бердібек Соқпақбаев менің әкемнен 2 жасыл көн. Сондай орта жазушы Баққожа Мұқаев, сондай бір ауылдың өзінен қаншама азаматтар өсіп өніп жатыр. Оның бер жағында енді үлкен мына Райымбек ауданы Рамазан, Қанат пен Айткүл, қанатымыз Айткүл деп қанат айтылған жерде Айткүл аузыңа түсіп кетеді бәрібір. Енді кәсіби өнер жолын бастағаннан кейін 8 ай гастрольде жүрдік деп айтып кеттіңіз. Осыған орай мынандай сұрақ. Өзіңізді жақсы ана бола білдім деп санайсыз ба? Немесе анадан көрі жақсы әже бола білдіңіз бе? Жақсы ана болдым дегенде сол бір ұл бір қыз өмірге келді. Балалар жаңа айттым ғой, ата енем, өзім әке шешем. Нің арқасында сол балалар есейді, қызым айтады ғой, мама біздің менің қалай бойжеткенімді білген жоқсың ғой деп. Мен сол қызыма сондай ризамын, себебі қазір қыздардың бәріне құлағына құйып отырамыз. Ойбай, шошаңдамай жүр, жақсы жүр, мектепке барған деген бірден қайт, өйтпе деп, бүйтпе деп құлағына құйып отырамыз қазір немерелердің өзіне. Ал мен алмашым қызым, мен 2 гастрольдік сапарға кеткенде жаңғыз өзі қалып жүрді үйде. Ылғи қасында сіңілдеріміз қалады. Ол сіңілдерімнің өзі де бала ғой. Қалай қалдырып кеттім деп қазір соны ойласам, сондай қорқам, сондай шошимын, қалай мен қалдырдым деп. Ал енді мен қазір жақсы әжемін деп ойлаймын. Сол балаларыма бере алмаған бүткіл бере алмаған тәрбием болсын, бүткіл қай жағынан алсаң да осы немерелеріме көрсетіп жатырмын. Көп рахмет. Ал осы кәсібіңіздің отбасындағы көңіл күйге әсер еткен кездері болды ма? Әсер еткенде ол енді бұл өткен шақ, әрине менің бұл өмірім, тарихым ғой енді. Мына менімен қатарлас бірге жұмыс істеген, жаңа қазақ концертте, Құрманғазы оркестрінде өнерде жалпы бірге жұмыс жасаған азаматтар қазір бәрі де Құдайға шүкір айналамызда жүр ғой. Олардың бәрі де жақсы біледі. Менің жолдасым Сәтмағамбет Нұрмағамбетов деген Қарақалпақстанның жігіті. Ал енді осы керемет алғаш рет мен Қыз Жібек деген эпосты, Қарасай Ғазиз деген керемет жырларды Алпамыс Қобыланды Батыр эпостарының бәрін домбырамен сүйемелдеуінде содан алғаш рет естігем. Қарифолла Құрманғалиевтің класын бітірді. Керемет енді қазақ концертте жұмыс жасады. Енді әрине оның өмірі өкінішке толы. Көп рахмет. Әсер етті. Халықтың құрметті қошеметін көтер алмады. Түркіменстанға барғанда, Қарақалпақстан, Түркіменстан, мынау батыс облыстар әсіресе мынау жырды жақсы бағалайтын жақтар. Түркіменстанға барған кезде мынау қонақ отырғанда бөлмеде алдымыздан анау шығатын жаққа дейін бір 10-15 ол кезде магнитофон тұрады. Жаңа дауысын жазып алып қалу керек. Сол халықтың құрметін көтере алмады. Айын сұлушы шапай, қанша жылдан бері 8 айлап гастрольде жүргеннен кейін, осы баланың тәрбиесіне де араласа алмадым деген әттеген айыңыз бар қазіргі күнде. Ал енді сол
қаншама сіңірген еңбегіңіз өз бағасын ала алды ма? Алған атақтарыңыз сіздің сіңірген еңбегіңізге сай деп ойлайсыз ба? Әрине, адам алға қартай талпынады ғой. Мен өзім мына Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі деген құрметті атақты 48 жасымда алдым. Түркістан қаласы жаққа бір Алматы облыстық Сембай атындағы филармониясымен барғанда мен оны өзім басымнан кезіктім. Осы атақ керек пе, керек емес пе дегенде. Менен бір атағы үлкендеу қыз бар еді. Жоқ, менің ол кезде атағым жоқ қой деймін. Атағым жоқ, дұрыс. Атағым жоқ. Сонда менен ана қыз озып барып отырды. Себебі оның атағы бар ғой. Жасы кіші болса да. Ол не? Ол атағын сыйлап тұр. Мына кісінің атағы жоқ деп мен төмен отырып, өзінен бір екі адам төмен отырып қалдым. Жастар мысалға, жастар өз орнын біле беру керек. Ол аман болса, дені сау болса, ол төрге де шығады. Қазір төрден орын алдық. Бұрын Нұрғали ағаның қасында жүрген кезде Нұрғали ағаның кейін отырушы едім қасында. Енді Нұрғали ағаның орнына отыратын болдым мен де. Ана Рамазандар ана жақты, Рамазан Стамғазиевті біздің жазира ансамбльден алғашқы өнерін бастады. Екі жігіт келді. Соны Нұрғали аға көріңіз деп жаңағы директор Қазақконцерттің Нұрғали ағаға көрсетіп жіберді. Осының таңдағанын алыңыз деп Нұрғали аға Рамазанға таңдау жасады. Рамазанды көзімізше ән айтқызды, сөйтіп біздің жазира ансамбліне ән шығып қабылданды. Содан Рамазанды бұрын ана жерде отыратын, ол да енді қазір менің қасыма жақындап қалды. Көп рахмет. Сұлушаш апай, осы сіздің орындауыңыздағы ағалар мәнімі өзіме қатты ұнайды. Соның авторлары кімдер? Сөзін жазған сатирик ақынымыз Оспанхан Әубәкіров. Ал әнін жазған Қазақстанның халық әртісі Әсет Бейсеуов. Өз сахналық киіміңізді өзіңіз әшекелейді екенсіз. Әртүрлі бұйымдар жасап, және де хабардың басында солының шет жағасын айтып та кеттіңіз. Осы қол өнерімді балаларға көрсетсем деп келдім деп. Соның реті келіп тұрған сияқты. Ендеше осы сіздің қырыңызды байқап көрсек. Қарсы емессіз ғой? Бағанадан бері айтып жатырмын ғой балалар. Мынау менің қазір 4-ші сыныпта оқитын немерем еңліктің бас киімі. Бұның көйлегі де осындай, жақсы енді мына жерге сыймады енді заттар бәрін көтере берсек. Мынау соның тақиясы. Бұл менің тақияны аяқ астынан жаңағы тіккізетін жерге барсақ, ой, бір айда бітеді, екі айда бітеді деп сөйткеннен кейін қой оны. Адамның жасағанын адам жасайды ғой деп өзім жаңағы еңлігіме тігіп бердім. Өзімнің бақыттың жүрмін жолында деген концертімде өздерің көгілдір экран арқылы көріп те жүрген шығарсыңдар. Сол жерде жаңағы осы костюмді киіп айтады ағаларымды ансамбльменен, сарын ансамблінің сүйемелдеуіменен. Ағаларым әнін менің өнерімді жалғастырушы ретінде осы еңлік осы киімменен айтқан. Менің кезімде қазіргі өкіні әртүрлі ғып тігеді. Ал менің кезімде сол Нарынқол халық театрынан үйренген әпкелерімнен сондағы істеп жүрген. Біз мынандай кнопкаға тық еткізіп кигізе салатынбыз. Сондықтан осы шапка осындай болып шықты міне. Осы тақияны таза өзіңіз жасадыңыз. Иә. Қошемет деп қояйық, керемет. Ал енді сөнген мынандай әдемі моншақтарды көргеннен кейін тал-тал қылып алып та өстіп өзгертіп өзім мынау домбыраның шегі да соған ортасында былай қарасаң көрінбейді қандай жіп екені. Соған не қылып өзім жасадым міне. Енді әркімнің өзінің талғамына орай бұны енді осындай киімдерге өсіп киіп алуға болады. Бейтәр. Содан кейін мынандай концерттік киімдерге, мынау кештерге барған кезде қазір өздерің көріп жүрсіңдер, біздің қазақ эстрадасында жүрген қыздардың мойнында әдемі-әдемі мынандай нелер жүреді. Үлкен-үлкен мынандай жақсы керемет осындай әшекей, осындай керемет-керемет әшекейлі бұйымдар жүреді. Соған мынауын біткен жоқ әлі. Жалт-жалт етеді ма? Иә. Ал енді мынау жаңа еңлікке тіккен болатынмын. Бұл абадок кәдімгі шашты қыстырып қоятын. Шашты қыстырып қоятын абадок. Бұны өзім өзгерткім келді. Басқадай бір әлгі арзан қол бір нәрселер болатын. Соны өзім өстіп тіктім. Енді заттарымның бәрі осындай жерлерде болады. Себебі қарағанда бірден тауып аласың. Ондай моншақтар 2-3 кило үйде толып жатыр енді. Оның бәрін көтеріп қайда бір жаққа. Сол мына моншақтардың бәрін осы жерге тігіп міне. Осындай енелер жіп арқылы мынаның біткен жерлеріне осылай орынластырамыз. Мына жерге соны
келтіріп арғартай. Енді мына жерде бәрі асығыстық болып жатыр, өздерің көріп отырсыңдар. Бірақ ал енді кесте деген болады. Біздің кезімізде қыздар кестені өте көп істейтінбіз, көп тігетінбіз. Қазір енді мына еңбек сабағында ғана істейтін болуларың керек. Мынаны енді менің немерем шұғыланың тікені мына суретті осыған қарап отырып, мына аппақ матаға бастап тікен. Енді аяқтаған жоқ әлі. Мынаны мысалға тігіп рамаға салып іліп қойсаң, біздің әжеміздің тікені, менің жас кезімде тіккен, бала кезімде тікенім деп кім болса да айтып жүретін үлкен ұрпағына ескерткіш болды. Ескерткіш болып қалады. Бұл қол өнер деген өмір өшпейді ғой. Сондықтан енді міне осы өнерді де мен қалдырмаймын. Осылай тігіп отырамын. Уақытым көп бола бермейді әрине. Мен телевизор қарағанның өзінде құр отырмаймын. Құлағым естіп отырады. Анда-санда бір қара қойып, осыларымды жасаймын. Әр түрлі нәрселер. Көп рахмет сізге. Өте қызықты хабар болған сияқты. Менің ойымша балалардың сұрақтары да көп болды. Ал енді сыр сұхбатта осы үздік сұрақ қойған балаға кейіпкердің бір шағын сыйлық беретін дәстүрі бар еді. Сондықтан қазір сіз осы әуелі үздік сұрақ қойған баланы анықтап алсаңыз, содан кейін сол балаға сыр сұхбатта не істелік болып қалсын, бір сыйлық табыстасаңыз. Жаңа мынау соңынан сұрақ берген қызымыздың аты кім еді? Айзере? Айгерім. Мен сол Айгерім қызымызға осы өзім жасаған моншағымды сыйлап кетейін. Сұр сұхбаттың соңғы дәстүрі бар. Хабардың басында сұр сұхбатқа келген көңіл күйіңіз қалай деп сұраған едім. Жақсы деп жауап бердіңіз. Ал енді хабар аяқталғаннан кейін сұр сұхбаттан алған көңіл күйіңіз қалай деген сұраққа тағы да жауап беруге тура келеді. Бірақ қазір өз көңіл күйіңізді сөзбен емес, мына смайликтердің ішінен біреуін таңдап, балаларға көрсетіп, смайликтің жүзін өзіңіз қайталап беруіңіз. Мақұл. Мынау дұрыс шығар енді. Сұлушаш Нұрмағамбетова кім? Ол Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі. Әсем даусымен миллиондаған тыңдарманның жүрегін жаулаған. Ерен еңбегі үшін медалімен марапатталған әнші. Қазақ композиторларының әндерімен бірге қырғыз, қарақалпақ, орыс, түркімен халықтарының да әндерін орындайды. Ол Алжир, Өзбекстан, Қытай Халық Республикасы, Польша сынды шетелдерге қазақ өнерін танытқан әнші. Арнайы уақытыңызды бөліп осы жастармен сұхбаттасам деп келіп отырғаныңыз үшін алғысымыз шексіз. Сізге әлде шығармашылық табыс тілейміз. Осындай сұлушаш апайымыздай әншілеріміз бар деп біз мақтанып жүре берейік. Енді сұр сұхбат хабарынан соңғы өтініш, балалардың қасына келіп суретке түсіп қолтаңбаңызды берсеңіз, өйткені сіздей нар тұлғамен күнде кездесе бермейді балалар. Келісесіз бе? Келісем. Бүгін сіздер Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі әнші Сұлушаш Нұрмағамбетовамен болған сұхбатымызды тамашаладыңыздар. Бізді әр жексенбі сайын ұлттық арнадан көруді ұмытпаңыз. Бүгінге осы ағайын апта айналып келгенше сұр сұхбат алаңында кездескенше күн жақсы болсын.